Абай Құнанбайұлы. Малға достың мұңы жоқ малдан басқа, аларында айла жоқ алдамасқа, табысына табынып қалтаң қағып, тойғанынан қалғанын бер салашқа. Мал жияды мақтанын білдірмекке, көзге шұқып мал менен күйдірмекке, өзі шошқа, өзгені ит деп ойлар, сорпа сумен, сүйекпен сүйдірмекке. Ақылды деп, арлы деп, ақпейіл деп, мақтамайды бұл күнде ешкімді көп. Осы күнде мал қайда, боқ ішінде, алтын алсаң береді боғынан жеп. Осын оқып ойлай бер болсаң зерек, еңбекті сат, ар сатып неге керек? Үш-ақ нәрсе адамның қасиеті: нұрлы ақыл, ыстық қайрат, жылы жүрек.